Ливанда біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік әскері құрамында қызмет етіп жүрген қазақстандық бітімгерлері жақын арада алмастырады. 120 сарбазымыз бен офицеріміз бірнеше ай бойы үндістандық серттестермен бірге таяу шығыста өз міндетін атқарып жүр. Қазақстандық бітімгерлер алғаш рет шетел батальоны құрамында қызмет етуде. Қазан айында Ливанға келген жауынгерлеріміз жақын арада отанына қайтады, ал оларды 120 қазақстандық сарбаз ауыстырады. Ливандағы бітімгерлік міндет атқарудағы ынтымақтастық үшін Қазақстанға өте ризамыз. Тұңғыш рет үндістандық және қазақстандық бітімгерлер Біріккен ұлттар ұйымының маңызды жобасында бірге қызмет атқарды. Болашақта да Қазақстанмен бірлесіп өзге жобаларға қатысуға үміттіміз.